Мемлекеттік тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту бағдарламасы өңірімізде қарқын түрде жүруде. Бүгінде аталмыш жобаның шарапатын көріп отырған жерлестеріміз жетерлік. Солардың қатарында Қазақстан Конституциясы көшесі 32 мекенжайында орналасқан көп қабатты баспананың тұрғындары. Олар мемлекеттік бағдарламаның арқасында өткен жылы өз үйлерін жаңғыртып алыпты. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Қазақстан Конституциясы көшесінде орналасқан көп қабатты бұл үй осыдан бірнеше жыл бұрын адам көргісіз мүшкіл жағдайда болатын. 2014 жылы баспана тұрғындары мемлекеттік тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту бағдарламасына жүгініп, құны 17 миллион теңгенің жөнде жұмыстарын жүргізген. Үйдің жертөлесі жаңартылып, кәрізді құбырлар жаңасына алмастырылған. Бұл игі істер тұрғындардың көңілінен шығуда. Подвалына затапливал. Бұрын жертөледегі кәрізді құбырлар дұрыс істемейтін, үнемі нәжіс сонда ағып көптеген проблемаларға тап болатынбыз. Ал қазір барлығы жөнделіп, ескілері жаңасына алмастырылды. Тұрғындар бұл жұмыстарға риза. Негізі 1964 жылы қаланған көп қабатты баспанада бүгінде 45 отбасы тұрады. Олардың ішінде Ұлы Отан соғысының ардагері де бар. Былтырғы жылы жүргізілген жөндеу жұмыстарында подъездегі терезелер мен үйдің шатыры жаңартылыпты. Бұрын жауын-шашын болғанда ағынды су жоғары қабаттардағы пәтер иелерін біраз әуреге салатын. Ал қазір бұл мәселе толығымен шешілген. Біз 2012 жылы пәтер иелері кооперативін құрып, 2 жылдан кейін мемлекеттік бағдарламаға жүгіндік. Ел қазынасынан 15 жылға несие беріліп, жаңғырту жұмыстары жүргізілді. Жөндеу жұмыстарының барысында подъездердегі кіреберіс есіктер, шамдар алмастырылып, қабырғалар әктелді. Шаруаны Мирас Групп жауапкершілігі шектеулі серіктестігі тындырды. Оларға шексіз алғысымызды айтамыз. Енді кезекте тұрғындар ауылларына асфальт төсеуді көздеп отыр. Риат Шони, Владимир Баровков, муниципалдық телеарна.